жауынгерлерімізбен таныс болыңыздар. Алаңның көк бұрышында жасы 27-де бойы 174. Клуб Алмас қырандары. Өмірбай Матияр! Оның қарсыласы жасы 19-да бойы 178. Кандидат мастер спорта по ММА, чемпион республики по грэпплингу и по тайскому боксу, представляет клуб «Манас Спрайт» Агибаев Аманат! Төреші Жақаев Дәуренбек. Бойцы правила знаем. Я наверное. Сонмен Аралас жекпе-жек лигасының алғашқы турнирінде керемет жекпе-жектердің куәсі болып отырмыз. Қадыр мен жанкүйерлер, мінекей алғашқы турнир болса да осындай тартысқа толы текетіресті көріп отырмыз. Сонымен алғашқы раунд мінекей Өмірбай Мадияр мен Агибаев Аманат арасындағы жекпе-жек 66 келі салмақ дәрежесі. Оу, қараңыздар, керемет бірден соққы дарытты да Өмірбай Мадияр қазір тейкдаун жасауға кіріп кетті. Дегенмен қараңыздар, мойны беріп қойды. Бұл жерде аса қауіпті болуы мүмкін Мадияр үшін. Дегенмен басты шығарып үлгерген екен. Агибаев Аманат бұл жерде, қараңыздар, қарсыласының соққы дарытуына еш мүмкіндік берер емес. Екі қолын бірдей байлап алған. Қазір аса бір белсенді әрекет болмаса, Дәуренбек Жақаев спортшыларды тік тұрғызатыны анық. Неге енді ғана шығарды Өмірбай Мадияр қолын. Дегенмен аса бір жойқын соққысын көріп отырған жоқ бұл позициядан Мадиярдың. Я бұл жерде шабуыл дөрбітуге мүмкіндігі бар Өмірбай Мадиярдың. Дегенмен Агибаев барынша сауатты қорғануға тырысып жатыр. Қолын байлап алған екен бұл жерден. Мінекей енді ғана қолды шығарды. Бүйірден жасаған соққылар. Бұл жерде аса бір белсенді әрекет болмағандықтан қазір Дәуренбек Жақаев спортшыларды тік тұрғызып жіберді. Қараңыздар, қазір оң қолының соққысын, оң қол мен оң аяқтың соққысын дайындап жүрген ұқсайды. Бұл жерде Агибаев Аманат. Иә, қазір көрсетіп қойды Агибаев. Тамаша күтіп алды бұл жерде оң қолмен. Кезекті қысып көрсету барысы Өмірбай Мадиярдың. Дегенмен аса бір өткір шабуылдар көріп отырғанымыз жоқ. Мінекей тамаша өткізіп жіберді қазір Аманаттың соққысын. Алға ұмтылып барып қазір алдыңғы қолымен соққы жасауға тырысып жатыр Мадияр. Бұл соққысы бірнеше рет өтті тіпті. Алғашқы раундтың аяқтауына 2 минуттан аз уақыт қалды. Дәл осы жекпе-жек алдындағы кездесуден кейін бұл жанкүйерлер үшін аса бір қызықты тартысты жекпе-жек емес екені анық. Дегенмен тактикалық тұрғыдан спортшылар өте сауатты қазір кездесу өткізіп жатыр. Қарсыластың арқасына шығу керек бұл жерде. Артына шықты енді
аяғын салып алу керек әуелі. Позициясын ұқтайлау үшін дәл осы жерден соққыларын жаудыруға болады, бірақ бір аяғын әлі салған жоқ. Мадияр, неге қараңыздаршы қалай? Шығып кетуге сәл ғана қалды. Агибаев қолын байлап алды, қазір қарсыласының бір қолын ойдағына шығарды. Мадияр Агибаев бүйірде тамаша соққы өткізді. Неге қалай алдап кетті, басқа емес бүйірге ұрып. Неге әлі уақыт бар. Дәл осы соққылар төрешілер есепке алатыны анық. Неге қарсыласқа аяқты салды. Сайт контроль бұл жерде басын шығарып алу керек қазір Мадиярға. Сонымен алғашқы раундтың аяқталуына санаулы секунд қалды. Бұл раундта басымдық Мадияр Өмірбайдың еншісінде болды. Әсіресе раундтың соңғы рет жақсы шабуыл соққыларын дарытты Мадияр. Сонымен алғашқы раунд. Екінші раунд, Неке. Кезекті тек даунға ұмтылса, Мадияр Өмірбайдың. Клинч, Неке. Жамбас, Неке тамаша. Қазақтың қара жамбасы, Неке. Қазір жеңіс сыйлауы мүмкін. Мадияр Өмірбайға. Басты шығарды, бұл жерден позицияны оңтайлау керек. Қазір Өмірбайға. Карты жауап тастады қазір. Агибаев аманат. Қолды алды, бұл жерде қарайсыз қазір арын барасын жасап кету әбден мүмкін. Аманат Агибаев дегенмен, Өмірбай Мадияр қорғанысы сыр берген жоқ. Тамашасы топ шығып кетті, өте қауіпті позициядан. Иә, бұл жерде біз Артем Резниктің сүйікті әдісін көреміз бе деген ойға келген едік. Дегенмен әдіс соңға дейін апарған жоқ. Мадияр Өмірбай шынтақ, тамаша енді ана шынтақ іске қосты. Шынтақты жақсы іске қосты қазір Мадияр Өмірбай.
Тамаша, кезекті шынтақтың соқысы. Бұл позициядан қазір Агибаевтың ұстылып шығып кетуі екі талай. Толыққанды бақылауын алды Мадияр Өмірбай. Дегенмен екінші раундтың тең жартысы артта қалды. Әлі уақыт бар. Дәл осы жерден фулмаунт позициясына шығып алуға толық мүмкіндігі бар Мадиярдың. Оған бір тәуекел етуге, тәуекелге бармай тұр. Иә, бұл жерде Дәуренбек Жақаев белсенділік танытпағандықтан спортшыларды тұрғызып жіберді. Жекпе жек тік тұр бұрыста жалғасады әрмен қарай. Мадияр Өмірбай өзі тактикасымен қайтадан жұмыс істеуге көшті. Ішкі тұсынан жасалған лоу-кик соққысы. Ұмтылысы. Иә, спортшылардың алғашқы раундтағыдай қарқыны жоқ. Саналық тұрғыдан да азап шаршап қалған байқауға болады. Бэкмист, тамаша, дегенмен қорғанысқа тиді ол соққы қазір. Алға қарай бас бүгін ұмтылған еді қазір. Деген жерде соққысын бәрін алған жоқ. Оу, дземен жақсы қалған еді, бірақ арыңыздар қалай ұстылып шығып кетті. Мадияр Өмірбай бұл жерде тағы да раунд соңғы өз пайдасына шешуге жақын. Тамаша, мінекей дәл осы позицияда соққы дарытуға болады шынтақпен, бірақ қараңыздар қалай қысып ұстап алған. Аманат Агибай шынтақты іске қосты. Мінекей шынтақ соққысы. Сонымен екінші раунд аяқталды. Біз екінші раундтың соңғы жағын Мадияр Өмірбай тағы да өз еншісіне жазып кетті. Бұл Аралас жекпе-жек лигасындағы алғашқы үш раундқа созылған жекпе-жек. Бұған дейінгі жекпе-жектердің бәрі екінші раундтан аспаған еді. Мінекей тамаша текетірестің куәсі болып отырмыз. Алда бізде шешуші раунд. Жанкүйерлер, үшінші раундта мінекей Агибаев Аманат жекпе-жекті жалғастырудан бас тартып, осылайша техникалық нокаутпен жеңіліске ұшырап отыр. Ал Өмірбай Мадияр расында қайсарлық танытып, мінекей өзінің дебютті жекпе-жегінде жеңіске жетті. Тамаша текетірестің куәсі болдық.
безотказным бойца. Побеждает Умирбай Матиас!